Барлықтарыңызға сәлем, бұл менде жаңа влог. Бұл бізде Алматыдағы екінші күн. Дәл қазір мен душқа түстім, яғни қыздардың барлығы душқа түсіп жатыр, потому что кеше жолдан кейін қатты шаршадық, и сәл болсын түрімізді ретке келтіріп жатырық. Осындай халаттар киіп алдық. Вот. Бүгінгі біздің план: үйде контент түсіреміз, қазір бірінші завтрак ішіп аламыз, потом кешке қарай ресторанға барамыз. Соның барлығын сіздерге түсіріп жіберемін, так что блогты до конца көріңіздер. Ал достар, біз магазинге баратырық, осындай витпен, халат, шуба, білмеймін, үстімізге не киіп алғанымызды. Аяу үйде сәл ауырып қалды, соған қазір аптекаға кіріп, бір-екі дәрі аламыз, магазиннен жейтін бүтін заттарымыз аламыз. Біздің луктарды оценить етіп кетіңіздер. Еще мен аяғымды, аяудың несі ғой, етігі ғой, дәу аяудың етігі ғой. Капец. Қай этажға келдік? Біз баспағанбыз да ғой. Бірді бас. Қанша тарта, ия? Ия. Далаға шықтық. Далаға шықсақ, сәл-сәл жаңбыр жауыпты. Америка магазин сұрап жатыр. А, нет. Маркет. Ну, если обойти вот этот зайн, то там есть маленький корейский. Да-да-да. Если вот туда выйдете вот так зайн, там... Прикиньте, далада, себелеп қары жауап жатыр. Там как бы винные. Погода что вот тр нельзя? Вот трго? Нет. Посхаша вот тр. Короче, достар, біз магазин таптық. И нандай күшті-күшті необычный соктар тұр екен. Біз Шымкентте бұндай сатпайды. Это смузи, да? Да, это смузи. Вот. Ой, кешіріңіз, мияқта Америке ролтон алып отыр. Осы жерде ішесің ба? Жоқ, обычный ролтон ішем. Обычный ма? Да. Аяуға да ролтон алса, көремін ғой. Бұл жақта неше түрлісі бар. Короче, достар, біз в итоге осындай готовый тамақтар алдық. Бұл ұжынға деп отырқ. Ну, ужинға болсын, завтрақа болсын, бізге обязательно тамақ керек. Но бізде куриное филе, пюре, но мерекенгі вареники. Айоға да тура өзіме қандай алдым, сондай алдым. И қазір біз сорпа ішкіміз келіп тұр. Капец. Осындай алдық. Мереке мастеркан ашы жақсы көреді екен. Мен Айоға екеумізге ролтон алдым. И неяқта анандай магазинде осындай кофейня бар. Самообслуживание дейді. Изи кофе. 690 теңге екен. Яғни өзің картаңды тығасың, саған кофе дайындап береді. Аяғыны өзім дайындайды екесің, вот. Күшті екен. Өзің ыдыстары, сироп, барлығы бар. Удобно. Вот, достар, біз магазиннан шықтық. В итоге осындай бір пакетке 5600 теңге жарап шықтық. Ну, нормально. Да. Еды. Короче, қарын тойдыратын заттар алдық. Мереке артынан вообще күлкілі болып көрініп тұр ғой. Бізге бәрі қарап жатыр. Мыналар жынды ма деген шығар. Иә. Үстімізге қарап жынды ма деді ғой примерно. Бір охранникаға айтады бізге, біз сендерді, мен сендерді баняға кетіп бара жатыр деп ойлап қалдым, или банядан келе жатырсыңдар деп ойлап қалдым дейді ғой. Капец. Мынау біздің ЖК. 12-ші этажда тұрамыз. Еще әр есік бізде кодпен ашылады, сыртынан ешкім аша алмайды, прикиньте, тек іштен ашылады. Қазір көрсетемін оны да. Вот, достар, мынау біздің квартира. Е, қараңыздар, сыртынан ашылмайды. Так, мынақта код жазасың, мен кодты ұмытып қалдым, телефоным жазылып тұр, есік код жазасың. Қазір енді Аяуға аш дейміз. Аяу, аш, келдік. Вот, достар, біздің обед плюс завтрак. Аяу екеумізге ролтон, мерекенікі мастеркан, ортаға осындай кофе. Ас болсын, қыздар. Ас болсын. Аяу маза жоқ. Но күшті влог салды бүгін, обязательно каналына кіріп көріңіздер.
Вот, достар, біз уже шықтық. Біздің образдарын оценшет кетіңіздер. Таксиміз кеп тұр уже негізі. Асығыватырк. Кафеге баратырмыз. Кеттік сен. Барлықтарыңызға сәлем. Бұл бізде Алматыдағы үшінші күн. Дәл қазір біз Шымбұлаққа кетіп бара жатырмыз. Образымызды көріңіздер. Осындай ушка кидім, потому что уже суық. И осындай қара шуба. Потом образда пончик түге осындай очки алдым. И ішімнен бежевый двойка кидім. Қазір қыздардың образын көрсетем. Короче, вот влогты до конца көріңіздер. Өте қызықты болайын деп тұр. Себебі мен Шымбұлаққа өмірімде бірінші рет бара жатырмын. Ал, достар, біз далаға шықтық. Яғни квартирамызды пакетап кеттік. Айон коласына шейін бұл шығып отыр аузымызда. Таксиміз кеп тұр уже. Мерекен үйіне баратын боламыз. Вот. Ал, достар, біз Шымбұлаққа бармас алдын. Осына горнолыжный костюм алатын прокат жерге келдік. Толаға деп аталады. Қазір таңдайтын боламыз. Маған роза ойнап тұр. Ал, достар, біз киіндік. Мен осында розовый комбинезон алдым, аяу мен мерке қара. И осында үлкен сноуборд алдық. Еще бізге нандай очки берді. Вот. Қазір уже кетіп баратырық. Ал, достар, біз келдік. Медеу жаққа. Яғни қазір канатная дорогаға отырып, Шымбұлаққа қарай шығамыз. Капец, ауыр. Еще қолымызда тағы да фотосессия жасайтын киімдеріміз бар. Вот мереке, аяу тоже влог түсіріп отыр. И мына аяқ киіммен жүру капец қиын. Ентіп кеттім ғой. Қазір осы канатная дорогамен Шымбұлаққа барамыз. Ал біз канаткаға отырдық. Аяу. Ұштық. Ал, достар, біз келдік. Прикиньте, Паул бар екен анеде, Шымбұлақта. Барлығымыз видео фото түсіріп жүрік. Ал, біз осындай күшті локация тауып алдық. Осы жерде фотоға түстік. Капецсіне аяқ киім вообще неудобно жүруге. Вот, қазір уже екінші локацияны іздеп отырық. Мереке, ощущение қалай? Ұнады. Ұнады маған. Я айтпақшы, бізде бірақ сағат уақыт бар. Уже жабылып қалды. Короче, мы успели пофоткаться. Енді канатная дорога жабылып отыр. Сағат 6-ға дейін үлгердік. Ана шешендер. Фото видеоларды инстаграмнан көре аласыздар. Ал, достар, біз таксиге мініп. Ал, достар, біз уже костюмдарды өткіздік. Прокатқа алатын жер. Полный костюм бар болғаны 6990 теңге. Так что толағай деген жерге келіңіздер. Ал, біз Шымбұлақтан келіп ресторанға келдік. Осындай Мауи деген күшті ресторан. Қараңыздар. Новогодняя атмосфера күшті болып тұр. Ух ты, нехты еще айна бар екен. Вот мой образ. Ал, біз ішке кірдік. Іші осында күшті антимекен, цветочный. Бізге айтты, что ұшаға отырыңыздар. Инстаграмның күшті деп. 4 сағаттан кейін орын болмайды деді. Күшті орынға отырдық. И прикиньте, менюлардың өзі ерекше екен. Там қасық сияқты, наусы, ой, вилка, наусы, нож. Айыр маза шоқ. Мереке сыртта суретке түсіп отыр.
Мінекей, достар, біздің алғашқы заказар келіп жатыр. Но бізде фруктовый сад деген чай. И пицца мексиканский альфредо паста. Мереке екеуміздің заказымыз. Вот, ас болсын, қыздар. Ас болсын, қыздар. Ал, достар, бүгін бізде Алматыдағы соңғы күн. И біз қатты тәттіге завтрак ішуге келдік. Это я. Короче, с боем надо просто антиквита, вот просто не хватит, что ты здесь. Ал мен сіздерге заказдармен танысырып өтіп кетейін. Но біз айотка ягодный. И осында тирамису мереке екеуімізге, потом осында сакура деген бабл ти мереке екеуімізге бірдей. Айотка осында персиковый чай, короче. Ас болсын, қыздар. Екеуде телефон шықпалы тұр. Ал, достар, біз аэропортқа жолға шығып жатырмыз. Мереке, мереке дешесі, сәлем деп қой. Бізді шығап салып жатыр. Вот, короче, бізге жол болсын. Ал біз аэропортқа сәл ерте келіп алдық и тамақ ішетін жерге келдік. Сәл тамақтанамыз. Біздің неге самолет қаншада еді? Онда. Біз сағат 8-де 2 сағат ерте келіп алдық. Вот, қазір тамақтанамыз. Ал, достар, біз осы тамақтанып шықтық и билетімізді онлайн регистрация жасап жатырмыз. Вот мияқта мереке. Біздің багаждар. Аяу. Привет, тендер, қыздар. Ал, достар, біз уже регистрация барлығын өттік, багаждарымыздың барлығын тексерді. Аяуды өткізбей қойды, короче, не үшін өткізбей атыр десе, ременге бола ғой, ремені, короче. Короче, темір зат болса, шықылды. Короче, вот, отырық, жолға осында киндер карты алып алдық. Вот, қаз, посадка күт отырық. Біз уже аэропортқа отырдық, кенде отырмын, самолетке отырдық. Қаз, мерекен күт отырық. И прикиньте, без багажа, чуть чарм тенге туалеты, целый, шпа, ека килограмм, он сходит, он чуть чарм тенге туалеты. А с катта, да, ек чарм тенге туалеты. Короче, флай арстан минус, вообще, мен минус тангин. Небольшие вместе, окей. Аман-есен Шымкентке жеттік, және де осымен мен влогты аяқтағым келіп отыр. Сіздерге көргендеріңіз үшін үлкен рахметімді айтам. Каналға подписаться етіп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер.